Хабар арнасын қосқан көрермен, қайырлы күн. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Бүгін сейсенбі, 42-тің 20-сы. Әдеттегідей эфир тізгінде сіздермен бірге мен Айдын Жасыбай және менің әріптесім Гүлмира Ахметова. Алдағы жарты сағатта сіздер үшін қызықты сюжеттерді, танымдық ақпараттарды онымен қоса әсерлі сұхбатты назарларыңызға ұсынатын боламыз. Сондықтан арнамыз қосулы болсын. Гүлмира, біле білсең, бүгін көрнекті ақын зерттеуші Қазақстан жастар одағы және халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты құрмет орденінің иегері Қасымхан Бегмановтың туған күні. Иә, Айдын, бүгінде Қасым ағамыздың сөзіне жазылған «Ол көктем оралмайданын білмейтін жан кемдегем шығар». Дұрыс айтасың, Гүлмира. Ақын ағамыздың өлеңдері «Қарашық», «Сағыныш», «Ол көктем оралмайда», «Менің Түркістаным», «Ақ жаңбырлар әуені» атты кітаптарында жарық көрді. Ал Мұстафа Шоқай жолымен атты 4 бөлімнен тұратын тарихи деректі фильмі ағамыздың талай жылғы зерттеуінің нәтижесі деп білем. Бұдан өзге этнограф пен әңгіме, салты мықтының халқы мықты кітаптарында ағамыз халқымыздың ұмыт бола бастаған салт дәстүрі, әдет ғұрпы, тарихи және көне мәдениетін терең сипаттаған. Я Қасымхан Бегмановты барлығымыз ұлттық салт дәстүрді зерттеп, насихаттап жүрген жан ретінде жақсы танимыз. Айдын, осы бүгінгі бағдарламамызды халқымыздың салт дәстүріне арнасақ қайтеді? Бұл дегенің керемет ой екен, арнасақ арнайық. Жалпы біздің салт дәстүріміз, ол біздің байлығымыз емес пе? Олай болса, құрметті көрермен, қазір әріптестеріміз әзірлеген сюжетті бірге көріп алайық. Одан соң бүгінгі туған күн иесі Қасымхан Бегмановтың сырлы сұхбатымен бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Әнді сүйсең, мен шезе деп қазақтың абайы ән құдіретін осылай жырлаған. Дәстүрлі ән халқымыздың көнеден қалыптасқан асыл қазынасы, ән өнердің ұлттық бекзат болмысы, көңілдің нәзік қылын шертер сезімі, мұң шері мен қызық қуанышы. Киелі қара домбыра мен қарт қобыз сүйемелдеуімен айтылатын дәстүрлі ән өнері кемел құрылымымен, кең диапазон, күрделі ырғақ, иірімдерімен ерекшеленеді. Бұл дәстүрлеріміз, бұл ән өнеріміз біздің тамыры өте тереңде жатқандығы біз барлығымызға белгілі. Жалпы қазақтың өнерінің, мәдениетінің тарихында үңіліп қарайтын болатын болсақ. Бұл ән өнері сол терең ғасырлардан бастау алып, бүгінгі күнде жалғастығын тауып келе жатқан жайы бар. Яғни біз айтамыз ылғи да, бұл дәстүріміз біздің ән өнеріміз болсын, күй өнеріміз болсын, жыр өнеріміз болсын, қайсысы да бұл мынау тек қуалаған атадан балаға, ұрпақтан ұрпаққа, ұстаздан шәкіртке ұласып, жалғасын тауып бүгінгі күнге дейін жетті. Талай ғасыр сүзгісінен өтіп бүгінге жеткен дәстүрлі ән өнерінде әуендік, орындаушылық, құрындылық өзгешіліктер мен кең тараған мекеніне байланысты шартты түрде бірнеше мектеп қалыптасқан. Олар Арқа, Батыс, Сыр және Жетісу мектептері. Дәстүрлі әндерін аспаппен сүйемелдеу ежелден келе жатқан өнер. Домбыра, жетіген, шертер, шаңқобыз, сырнай, адырна, сыбызғы аспаптарымен шырқағаны тарихтан белгілі. Қарап отырсаңыз, әрбір өңірдің өзінің ән өнерін естіп отырып айтпай тануға болады. Мысалы, Арқа ән өнеріндегі жаңағы аха бір жән сал, ахан серден басталатын әншілік дәстүр, салсерлік дәстүр, осы жердегі жаңағыдай ұшы-қиыры жоқ әндер бүгінгі күнде осы Арқа өңірін, яғни Арқа өңірі деп отырғанымыз бұл мынау шығыс Қазақстан, солтүстік, орталық Қазақстанды алып жатқан үлкен ұланғайыр біздің жеріміз, сол өңірлерде кеңінен тараған осы әншілік салсерлік дәстүр. Халық әндері аймақтық мектептерге бөлінгенмен негізгі сарыны жалпы қазақы әнге ортақ сазға құрылады. Сондықтан болар, бір өлкенің әнін басқа өлкенің әншісі қиналмай айта береді. Шіркін, қазақтың әнмен күйі халқымыздың көне заманнан бері қалыптасқан асыл қазынасы. Ұлттың бекзат болмысы, жүрек сыздатқан сағынышы, көңілдің нәзік қылын шертер, сезімі, мұң шері, қызық қуанышы ғой. Иә, Айдын, дәл солай. Осы сәтте қазақтың дәстүрлі әні мен күйі, салт дәстүрі жайында жақсы білетін бүгінгі туған күн иесімен өрбейтін сұхбатқа кезек бергеніміз жөн болар.
Құрметті көрермен, студиямыздың қонағы, бағдарламамыздың басында тілге тиек еткен көрнекті ақын, зерттеуші, Қазақстан жастар одағы және халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, Құрмет орденінің иегері, Дәстүр этнографиялық журналының бас редакторы Қасымхан Бекманов ағамыз қонаққа келіп отыр. Қайырлы күн. Қош келдіңіз студиямызға. Аға, бүгін енді 58 жасқа толып отыр екенсіз. Туған күніңіз құтты болсын, аға. Рахмет. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Рахмет. Енді 58 жас дегеніміз аз емес, бірақ қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Көп өмір сүргеннен емес, көп көргеннен сұра деп. Осы жасқа келіп, аға, не түйдіңіз? Өзіңізде азаматты толғандырып жүрген қандай мәселелер бар, аға? Ұлттың тағдыры. Енді біз енді ауылда өскен қазақтың баласымыз, қазір халықтың жүрегін, халықтың көңілін не аландататын болса, біздің көңіліміз сол аландатады. Сондықтан мен енді өмірімді қазақ өлеңіне, қазақ поэзиясына арнаған адаммын деп есептеймін. Қалған жұмыстың барлығы хобби ретінде қосымша шұғылданған нәрселерім деп ойлаймын. Енді Қасымхан аға, өзіңіздің білеміз керемет кітабыңыз бар, Мұстафа Шоқай деген. Мұстафа Шоқайға арналған, соған байланысты қазіргі таңда керемет деректі фильм жарыққа шыққан болатын. Жалпы осы жайында айта кетіңізші? Мұстафа Шоқай жолымен деген экспедиция ұйымдастырған болатынмын. Оны енді баспасөз арқылы халық жақсы білетін болу керек. Сондықтан мемлекеттік тапсырыспен Мұстафа Шоқай жолымен деген публицистикалық кітабым жарық көрді. Ол Мұстафа Шоқайдың туған жері Нарышоқыдан бастап Берлинге дейін, бейтіне дейін жүріп өткен жол қамтиды. Сол жолды жүрер кезде тәуелсіздігіміздің енді мынау алғашқы ақтаң атып жатқан сол қарбаласы сәтет. Сондықтан мына біздің қоғамға, тәуелсіз Қазақстанға, тәуелсіз елге Мұстафа Шоқай сияқты мемлекет қайраткерлерін, жастарымыздың мемлекетшіл болып өсуіне кішкентай болса да себін тисін деген сондай алдыма мақсат ұстанғам. Мақсатым, өзім ойымдағы мақсатым орындалды деп ойлаймын. Аға, енді бүгін өзің студияға алып келген кітаптарға қарап отырып, есіме түсіп отыр. Осыдан бірнеше жыл бұрын сіз этнографпен әңгіме деген кітабыңызды бір сұхбатқа келгенде маған сыйға тартқан болатынсыз. Мен асықпай бәрін қарап оқып шықтым. Бұл жерде біз білмейтін дәстүрімізге қатысты тың деректер де бар. Сонымен қатар этнограф, зерттеуші ғалым Жағда Бабалықұлының өмір жолына қатысты біраз бұрын соңды жарияланбаған тың деректер бар екенін де айтқым келеді. Осы кітап жөнінде айтайықшы. Таңғажайып тағдырдың иесі, мына Шығыс Түркістанда мемлекет басқарған, үлкен аймақ басқарған адам. Ал бізге келіп 30 жыл Қытайдың шпионысын деп, соңында жаңа салпан құлақтардың жүріп, сондай қиыншылықтарға ұшыраған адам. Ештеңеге қарамастан мына 18 мың ғаламды зерттеп, барлығын қазаққа теліп, қазаққа зерттеп берген адам. Оқта-текте журналистер барып тұрады, енді кішкентай-кішкентай сұхбаттарын алып, жариялап, бірақ бұл кісі туралы неге айтылмаған? Мен ары-бері зерттеп ой келді. Сосын бір күні барсам, ашуланады жаңағы. Неге сен осы қанша күн болды кеп жүргеніңе? 4 күн болды, 5 күн болды десем. Болды ғой, енді алып болдың ғой журналыңа алатын нәрсең. Сосын мен де ашуландым. Не, асығып отырсыз ба? Бір кездесуге барайын деп едіңіз, жоқ бір жаққа ұшатын ба едіңіз? Жұмысыңыз тығыз ба? Уақытыңыз жоқ па маған? Айта бермейсіз ба дедім. Сіздің сөзіңіздің маған керегі жоқ, қазаққа керек. Сіз не үшін зерттедіңіз? Қазаққа керек қой сөзіңіз деп. Сонымен жаңағы бет маған көңіл аударды. Алдында күніге келіп кетіп жатқан көп журналистің бірі деп ойлаған болса керек. Содан менімен ашық сөйлесуге. Мен айттым, аға дедім, бір сөзіңізді өзім атыма алмаймын. Мына төбемізде Алла тұр. Мен сіздің егер реті келсе, жұптап, реттеп, өңдеп, жөндеп, үстіне сөз қосып, жамап, жасқап, бір кітап жасса қайтеді. Мына қазақ этнографиясының әліппесі сияқты деген сияқты. Сонымен ол кісі маған барғанда документтерді, құжаттарын дайындап отыратын болды. Солай ойламаған жерден этнографпен әңгіме деген кітап дүниеге келді. Сіздің зерттеген еңбектеріңізді халыққа жеткізетін дәнекермін дедіңіз ғой. Бірақ ағамыз сізге ренжітсе де, иә, сондай ойын айтса да, қарап отырсақ өте адал жан екен. Өйткені қараңыз, сенгіштік қасиет ағамыздың, иә, соншама еңбегін бір кісінің қолына беріп жіберу. Бүгінде ондай
адамды кездестірмейсің, ғалымды, зерттеушіні? Ол енді әлгі жігіттерге беріп жіберді. Маған берген, маған тек қана мен сөйлеп өзіме керек нәрселерін алдым. Кейін тарихшы, белгілі қаламгер, жазушы Әлімғазы Дәулетқанов деген ағамыз бар. Сол Әлімғазы Дәулетқанов мына жағда бабалықтың мұрасын саған берейін. Сен ары қарай алып шығып, соны зерттеп, ары қарай толықтап, мен айттым, мен өзім жазатындарым бар еді. Мен біріншіден этнограф емеспін. Екіншіден мен оған ғұмырым жетпейді. Мен бар жоқ ақын адаммын ғой. Мен ағам, мен мына бер қойған сұрақтарыма жауапты алдым. 70 сағаттан аса ағамның дауысы тұр менде. Соның ішінен халыққа керек ау. Өзі негізінен 90% осы кітаптағы шыққан 90% ана тілі газетіне екі бетке жарияланып тұрды. Осы дәстүр журналына жарияланып жатты. Өзі толқыды, өзі көрді, өз ақпатасын берді маған. Айналайын бақытты бол деп. 90-нан асқан, таңға жайып, шал, ақсақал, қария, қандай ұғымға келсеңізде, мемлекетшілдіктің үлгісін көрсетіп кеткен. Бұл кісідей мемлекетшіл адамды мен өз басым көрген жоқпын. Жағда бабалы ұлымдай. Ұлтты сүйудің озық үлгісін көрсеткен адам деп ойлаймын. Мынаға дәстүрімізге келейікші. Қазіргі таңдағы біздің ұстанып жүрген дәстүріміз, салт дәстүріміз баяғы кейгімен салыстырғанда өте аз деңгейде ғой енді дәстүрімізге. Қазіргі дәстүр қаншалықты сақталып жатыр? Осыған келейікші. Мысалы киім үлгісін айтайық. Салт дәстүр деген енді бір мұхит сияқты. Айналайын, бұның шиеті жоқ, шегі жоқ айтатын болсақ. Егер салт этнографияға келгісі келетін жас журналистер болатын болса, жас талапты қаламгерлер болатын болса, маған хабарласса болады. Біріншіден, осы дәстүр журналының алғашқы 2 жылын ай сайын шығардым. Ай сайын шығардым, архивке, мұрағатқа адам отырғызып қойдым. Архивтің директоры, әлі күнге дейін мұрағаттың директоры біздің алқа мүшесі болып келе жатыр, Ақтаева деген қаным, Ләззат Ақтаева деген қаным. Сол кісі өзінің адамдарын да, мұрағаттың да адамдарын бөліп отырғызып, бұрын соңды жарияланбаған, жаңа сіз айтып өткен, қыздарымыздың, әжелеріміздің, аналарымыздың киім үлгілері, сәукелелердің түрлері, бұрын соңды жарияланбаған ер адамдардың киімі, бұрын соңды жарияланбаған көбінің көбілер, қазаққа түрлі көбі, бұрын соңды жарияланбаған этнографиялық ескі фотосуреттер, солардың барлығын тарихи деректермен алғашқы 2 жыл ай сайын жарияладым отырмын. Бұрын соңды біз естімеген тың дәстүрлер бар ма екен аға? Әрине. Көз алдымызда бүкіл формация өзгерді, қоғам өзгерді, түсінік өзгерді. Біздің бала кезімізде мұғалімдер келе жатса, бас киімімізді шешіп жолдың шетіне тұра қалушы едік, ол кісі өтіп кеткен шалдымыздан. Сонда біз мұғалімдерімізді сондай ауылдың интеллигенциясы, зиялы адамдары мұғалімдердің тамақ ішетіндігін, олардың да кәдімгі күйдесіне жаны бардық, адам екендігін түсінбейді. Балалығымызды соншалықты біз оларды кәдімгі бір сондай қарапайым адам деп ойлауға қимайтын түсінік бар еді бізде. Мен осы жақында ғана Индиядан оралдым, Керала штатында болдым. Бір штатта 35 миллион адам тұрады екен. Оларда мәселе жоқ. Салт сонда бұлар қалай ұзақ жылдар бойы ағылшындардың, тағы басқалардың басқыншылығымен езгісінде отырған халық қалай өзін сақтап қалған деген мәселені зерттедім мен өзімше. 22 күн болдым, 22 күнде қазір де бір кітаптарды алып қарап жатырмын. Сонда көзім жеткені оларды анық сақтап қалған бірақ нәрсе салт дәстүрін берік ұстанғандықтан. Егер ұлт қай ұлт болса да өзінің салт дәстүріне тастай берік болатын болса, онда оның ана тілі сақталады. Онда оның бесігі сақталады, көбісі сақталады, оның қамшысы сақталады, оның домбырасы сақталады. Ұлттық бүкіл жаңағы айтып отырған жаңағы ой өрнектерін бәрі сақталады ұлтпен бірге. Жағда бабалықпен бір әңгімелескенде ол кісі бір күні барсам жылап отыр екен. Кәдімгідей жылап отыр ақсақал. Жылағысы келіп отыр, бірақ көзінен жас шықпайды. Аға не болды десем айтады, мына бір хабарды оқып едім, мына көрші Қытай елінде біздің мына тау төбет деген біздің төбетіміз ғой. Ғасырлар бойы қазақ малшыларына серік болған, айдалада жалғыз үй отырады, соны серік болған тау төбетті мына Қытайлар асырап өздеріне патент жасап алды. Біздің мына қымызымызды немістер патент жасап алды. Құдай ау, қайда қарап отырмыз біз? Этнографиямызды, мына салт дәстүрімізді, әдет ғұрпымызды сақтамайынша басқа ұлттарға біз жаһандануға сіңіп кетеміз ғой, азғантаймыз ғой деп үйде отырып елеусіз өз 90-ға жақындаған қария, өзіңіз ойлаңыз,
Не деген мемлекетшілдік. Бүгінгі біз бағдарламамызға келіп, уақытыңызды қиып, мынау енді қазағымыздың дәстүрін жаңғыртып жүрген өзіңіз сияқты ағаларымыз аман болсын. Ең басты шәкірттеріңіз бейімделіп, алдағы уақытта салт-дәстүріміз өзінше бір сақталады деген үмітіміз бар. Енді мынау сіздің туылған күніңізге орай біздің хабар арнасы, онымен қосып біздің ұжымның атынан өзіңізге бір ерекше сыйлығымыз бар еді. Ой, рахмет. Осы бүгінгі студиямызға тарту етуге рұқсат етіңіз. Рахмет. Студиямызда тарту етейік. Қабыл алыңыз аға. Аға, туылғаныңыз құтты болсын. Рахмет. Мынау сізге. Рахмет, айтпа. Бақытты болыңыздар. Иә, аға. Туған күніңізбен, аға, ұлттық өнерімізді, ұлттық мәдениетімізді ұлықтап жүргеніңіз үшін өзіңізге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Ұзақ жасаңыз, туған күніңіз тағы да құтты болсын. Өзіңіздің жеке меншік төл мерекеңізде уақыт тауып студиямызға келгеніңізге үлкен рахмет. Иә, мынау Қасымхан ағай, мынау Гүлмира, бүгінгі біздің әңгімемізге арқау болған дәстүріміз, оның ішінде біздің киім үлгілеріне шетелдіктер кәдімгідей бір қызығушылықпен қарайды екен. Осы тұрғыда біздің тілшілеріміз керемет бір бейнесюжет дайындап келген екен, соған назар аударамыз. Бұл кәсіптің түрімен Ұлбосын Дәуленованың айналысып жүргеніне міне 10 жыл болды. Бүгінде шебердің қолынан шыққан киімдер мен бұйымдар халық арасында үлкен сұранысқа ие. Қазақтың киізі мен жібек матадан арнайы әдіспен дайындалатын заттар көздің жауын алады. Бұл киіздің қызықтырған нәрсесі адамның ағзасына өте жағымды нәрсе екен. Емдік те қасиеттері бар. Ол жайлы біраз докторский диссертация, например, кітап жазған ғалымдар бар. Бұл киіздің ең бір жақсы қасиеті біздің ою өрнектермен өте жақсы ұштасады. Тігісіз дайындалатын киімдер де бар. Шебердің айтуынша, табиғи өнімді өз игілігімізге пайдаланып, өңдеу кез келген жанның қолынан келетініз. Қазақы нақыштағы ұлттық ою өрнектермен безендіріліп, заманауи үлгіде көйлек, бас киім, пальтолар да бүгінде қолданыста. Тапсырысты тек қазақстандық азаматтардан ғана емес, шетелдік азаматтардан да қабылдайды екен. Тапсырыс берушілер қазақы нақыштағы ою өрнектерді жоғары бағалайды дейді Ұлбосын. Мысалы, мынау қолбақтар шетелден келген тапсырыс, Москвадан келген клиентіміз тапсырыс берген, осыған міне мынандай бас киіммен қосып киім деп. Мысалы, мынаның бәрі киіз, үстіне жібек қосылған. Ұлттық киім қазақтың тұрмыс тіршілігімен тығыз байланысты. Әр мерекеге, тойлы думанға да киім арнап тігу бағзы заманнан келе жатқан үрдіс. Бүгінгі таңда тек қана ел ішінде емес, шетелдік азаматтардың қызығушылығын тудырып, үлкен сұранысқа ие қазақ нақыштағы киімдердің әлемдік брендке айналуы көңіл қуантады. Гүлмира, салт дәстүрлеріміз халық арасында кеңінен пайдаланып жүрген болса, тіпті кейбірі ұмыт қалып барады. Ата бабаларымыздан мұра болып қалған осы салт дәстүрлер әрдайым игі мақсаттар үшін қолданыста болған. Сол себепті оларды біле жүру кейде өмірде іске асыру да артық етпес. Иә, әсіресе жастарымыз біле бермейтін салт дәстүрлеріміз жетерлік. Мәселен, байғазы беру. Бұл үлкеннің кішіге, яғни балаға беретін сыйы. Бойжеткен бозбала жаңа киім кигенде, жаңа зат алғанда аға, апа, ата әжесінен, туған туыстарынан оған байғазы сұрайды. Олар байғазыға ақша, мал, мүлік беріп, құтты болсын айтады. Керемет. Ал ауылға басқа жақтан бір үй көшіп келсе, бауырларының бірі туған туыстарына жапсарлас келіп қонса, яғни көрші қолаң немесе жақындары жаңа үйге ерулік деп ас береді екен. Яғни табақ тартып қонағасы береді. Осылайша қазақтар танысын, танымасын, бір-бірін бөтенсінбей өз ортасына тарта білген. Ал жастар шаңырақ құрғанда немесе біреу жаңа үй алғанда жақын туған туыстары келіп, жаңа үйдің босағасына май құю салтын жасайды. Бұл дәстүр босағаны майлау деп аталады. Ол осы үй берекелі, майдай жұғымды, көптің үйі болсын деген ниеттен туған дәстүр. Иә, Гүлмира, жалпы халқымыздың салт дәстүрі жайында тоқтаусыз айта беруге болатын шығар. Иә, айдан осы жерден әңгімемізді үзе тұрып, осы ұлттық салт дәстүрімізді ұлықтауға арналған мемлекетіміздің мәдени мұра бағдарламасы жайлы әріптестеріміз әзірлеген бейнесюжетті бірге көрейік. Арнамыздан алыстамаңыздар.
2004 жылы сәуірде елбасымыздың Қазақстан халқына жолдауында арнайы мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруды тапсырған болатын. Дерек қолға алынып қабылданған бұл бағдарлама қазіргі Қазақстанның әлемдік өркендеуінің дәлелі болып отыр. Бағдарлама халықтың үлкен мәдени мұрасын, оның ішінде заманауи ұлттық мәдениет, фольклор және салт-дәстүрлерін, ұлттық тарих үшін ерекше маңызы бар сәулет ескерткіштерін қалпына келтіру, ұлттық әдебиет пен жазбаның ғасырлар бойындағы тәжірибесін жалпылау, сондай ақ мемлекеттік тілде ғылым білім саласындағы жетістіктерді саралап, оның негізінде толымды қор жасақтау мақсат етіледі. Бұл жалпы біздің мәдениетіміз үшін, біздің өнеріміз үшін бір үлкен серпіліс болды. Содан бері қарата көп деген игілікті істер атқарылды. Жасыратын несі бар? Бұған дейін көп деген құжаттарымыз, көп деген деректеріміздің бәрі жабулы қазан күйінде жататын еді. Міне осы бағдарламаның арқасында мені бір қуантып отырған жағдай бұл. Көп деген мынау деректер Қытайда, Моңғолияда, Өзбекстанда, Ресейде, Батыс Еуропада осы деректердің бәрін жиналып, мынау қазақтың тарихы мен мәдениетіне арналған көп деген құнды архивтік деректер, 5000-нан астам архивтік деректер табылды. Ұлттық жоба еліміздің тарихи мәдени мұрасын зерттеуге, сақтауға, жаңғыртуға және тиімді пайдалануға бағытталған кешенді іс-шараларды іске асыруды қамтамасыз ету қажеттігінен туындаған. Алғашқы кезеңнің сәтті аяқталып, екінші кезеңінде қарқынды жұмыс жасап жатқан бағдарлама аясында біраз маңызды шаралар жасалып үлгерілді. Өнер адамдарын қуантатын екі үлкен құнды еңбек бұл қазақтың дәстүрлі мың күйі мен қазақтың дәстүрлі мың әні деген. Бұл бір өте құнды. Әсіресе мынау осы өнер саласындағы біздер үшін де жалпы халықты айтпағанның өзінде мыңнан астам күйлер мен мыңнан астам әндердің оның үстіне мынандай ішінде екі кітапшасы шықты, оның ішінде көптеген деректер бар. Орындаушылар туралы, әндер туралы, халық әндері, Біржан, Ақан, Мұхит, бүкіл қазақтың өткенімен әр түрлі дәстүріндегі әндердің барлығы күйлері осы жинақтарға шықты. Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы мәдениетке және мемлекеттік қамқорлықтың негізінде қолға алынған рухани және білім беру істерінің даму саласындағы негізгі құжат, стратегиялық ұлттық жоба болып табылады. Мұншалықты үлкен жобаны іске асыруда тәйімді елдерінің ішінде алғаш бастаған Қазақстан бүгінде үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Мәдени мұраның мақсаты елдің тарихи мәдени мұрасын зерттеу, қалпына келтіру және сақтау. Тарихи мәдени дәстүрлерді қайтару шетелде Қазақстанның мәдени мұрасын насихаттау болып саналады. Гүлмира, алайда халқымыздың салт-дәстүрін насихаттаудың өзге де жолдары бар деп санаймын. Мәселен айтын. Мәселен, еліміздің асыл қазынасы мен құндылықтарды әртүрлі фильмдерде, қойылымдарда көрініс тауып әбден мүмкін. Яғни сол арқылы да көрермен қауымға халқымыздың салт-дәстүрін дәріптеуімізге болады. Бұл негізі жақсы ой екен. Олай болса, сенің пікірің төңірегінде біздің келесі қонағымыздан сұрап білейік. Құрметті көрермен, біздің студиямыздың екінші қонағы Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты, театр және кино өнері бөлімінің меңгерушісі, өнертану кандидаты Амангелді Мұхан. Қайырлы күн, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Енді Амангелді аға, халқымыздың салт-дәстүрін осы әртүрлі фильмдер, театрдағы қойылымдар арқылы дәріптеуге болады деп отырмыз. Yeah. Айдын екеуміз. Сіздің өнертанушы ретінде бұған көзқарасыңыз қандай? Қосыламыз ба? Әрине қосылам. 100% деп айтуға болады. Негізі мәдениет, салт-дәстүр, мәдени мұра деп атырмыз ғой. Бұның бәрі мынау бүгінгі таңда мынау материалды заттық және бейзаттық деп айтады, не бөлініп нетіп жатыр. Енді осы дүниелердің ішінде бейзаттық мәдени мұра осы біздің бүгінгі салт-дәстүрімізді, басқа да көп деген дүниелеріміздің бәрі осыған кіреді. Қарап отырсақ, өкінішке орай біздің кезінде көп нәрселерден біз айырылыңқырап қалып барып, қайтадан есімізді жиған кездері тәуелсіздіктің алдында ғана жаңағыдай өзіміздің салт-дәстүрімізге қайта оралған сәттер болды. Мен айта кетер едім, мысалы театр, кино өнері бұл осы өткен халқымыздың салт-дәстүрінің барлық жиынтығы осы өнерлерде болу керек. Бір ғана мысал,
Осыдан 100 жыл бұрын 1915 жылы алғаш рет Семейде қазақ театры құрылды да. Қазақ театры болғанда енді 26 жылы құрылды ғой кәсіби театрды. Ал 15 жылы Семейде алғаш жас семинаристер жаңағы Жүсіпбек Аймауытов бар, Ауызов бар, Қаныш Имантайұлы Сатпаев бар. Жас жігіттер театр құрып осы шығыс кештер деген неде спектакль көрсетеді. Сонда Біржан Сараны көрсетеді. Енді қарап отырсаңыз Біржанның заманы Сара мен айтысқан заманы. Ар жағында азғана уақыт. Сол 15 жылдан деймін де. Сол кездері сол спектакльді көрген халық, соны жазған жағы нелер журналистер сол кездегі. Керемет таңданып жазады. Қандай дейді Біржан дейді салт дәстүрмен. Артында сал серлері. 5-6 жігітті. Сара өзінің қыздарымен кербез шығып. Үстерінде ұлттық киім, үкілі, домбырамен шыққан кезде бүкіл халқымыздың дейді өткен нелерінің бәрі осы жерден көргендей болды деп сол 15 жыл жазады. Шіркін-ай десеңізші. Кейде болып жатады біздің экспериментті режиссерларымыз. Тәжірибе ретінде. Иә, ұлттық мысалы Еңлік Кебекті, Қозы Көрпешті, әлде болса басқа бір спектакльді нелер пьесаларды алып, жаңағыдай бүгінгі киім кигізіп қойды. Заманауи. Иә. Сөз өзгерді, сөзі қалды, жаңағыдай кейіпкер бүгінгі заман болып келген кездері кейде ойланасың. Шынымен де бұл қазақтық кімеді? Мүсірепіп жазған беді, Әуезов жазған беді деп ойланып қалады. Сондықтан да спектакль болатын болсын, кино болатын, ұлттық тақырыпқа, ұлттың бұрынғы өткен өмірін көрсететін болсақ, онда міндетті түрде сол салт-дәстүрлер көрініс тауып отыру керек деп білемін. Амангелді аға, сіз айтып жатсыз ғой жаңа, кино болсын, фильм болсын, спектакль болсын, түпкілікті мысалы бұрынғы біздің салт-дәстүр киім жағына келейікші, киіміміз тіптен өзгеріп кетті деп жатсыз. Бұны халық қалай қабылдайды? Мынау 21-ші ғасырдың қазағы осындай болу керек деген сияқты ма, әлде бір бұрмаланған бір дүние ме? Әлде сол күйінде сақталып қалу керек пе біздің дәстүріміз? Мен бірақ мысал айтайын, бала күнімде 70-ші жылдардың басында Қыз Жібек фильмі шықты, Дүрл деген. Керемет. Оған дейінгі фильмдерде біздің қазақ фильмді түсіріп жатты, сонау 50-ші жылдардан бастап. 38-ші Амангелді деген сияқты. Но бірақ қазақтың қазақ екенін, сондай киімі қандай екен, қандай керемет киімдер, қандай әдемі қазақтың салт-дәстүрлері бар екен жаңағыдай. Көрсең көзің тоятын. Көз тоятындай қылып осы фильмді көріп бүкіл қазақ бір серпіліп қалды. Қазақ деген өткен өмір осындай болған екен. Батырлар қандай, бай бар ма? Оған дейін айтуға мүмкіндік болмаған замандар болды. Одан кейін де айтылуға, тіпті сол фильм түсірген кездерде қатты қинап жіберген кездер болды. Енді алып қарайтын болсақ, енді ұлттық бүгінгі киім нелеріміз жаңағы үлгілері. Әрине, жетілдірілген. Мұражайда сақтаулы, мұрағатта сақтаулы жаңағы көп дүниелерді қалпына келтіріп, сол үлгіде тігіп жатқан. Аға, жалпы жастарға келейікші қазіргі таңда. Енді сіздер қатарлы азаматтарымыз енді бұл жайында тіпті ақпарат қанығуда деген ойдамыз, бірақ дегенмен өзіміз сияқты жастар бірі білсе, бірі білмей жатады. Яғни біздің салт-дәстүрімізді насихаттау барысында, енді спектакль ойнатылып жатыр, фильмдер көрсетіліп жатыр. Бірақ мынау қазіргі бізді заманымыз алаңдатып жатқан ғаламтор деген мәселе бар. Осы ғаламторда осыған қажетті бір дүниелер жасалып жатса, бұл игі іс па сіздің ойыңызша? Салт-дәстүрге байланысты мысалы. Ғаламтор қазіргі таңда кешегі газет журналдың рөлін орындап отыр. Қазір газет сатып алынбайды. Тіпті республикалық үлкен газеттердің өзінде киоскіде жоқ, ала алмаймыз. Себебі айтады, электрондық нұсқа бар, соған қарап қараңыз. Сондықтан да ғаламтор бүгінгі таңдағы келешектің үлкен құралы. Ақпаратты құрал. Сондықтан да бүгінгі таңда барлық нәрсені, көп нәрсені осы ғаламтор арқылы жасау керек, және насихаттау керек. Ол өте дұрыс деп білемін. Себебі жастар, тіпті біздің қазіргі немізді, ортамызда ғаламторсыз біз ешқайда нете алмаймыз. Барлық ақпаратты сол жерден, жаңалықтың бәрін сол жерден аламыз. Сондықтан да ғаламторда арнайы сайттар ашылып, сол мәселе жақсылап талқыланатын болса, жақсылап берілетін болса, ойлаймын, өте қажетті дүние болар еді. Мынау енді Амангелді аға, бүгінгі біздің бағдарламамызға келіп, уақытыңызды бөліп, мынау енді салт-дәстүріміз жайлы айтқаныңызға рахмет айтамыз. Алдағы уақытта тек қана өзіңізге шығармашылық табыс тілейміз. Ең басты осылайша мінекей телеарналар арқылы біздің салт-дәстүріміз осылайша жаңғыртылып жатса, алдағы уақытта мен ойлаймын, кәдімгідей бір дәстүрі жинақталған мемлекетке айналарымыз сөзсіз. Дұрыс қой? Дұрыс, өте дұрыс. Серпіліс болады деп ойлаймын, егер осындай жан жақтан бәріміз қаумалап көтеретін болсақ. Үлкен рахмет, бүгінгі күніңіз сәтті өтсін аға. Рахмет. Ал қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды осымен аяқтаймыз. Ертең дәл осы уақытта хабар арнасында бірге болыңыздар. Кездескенше аман сау болыңыздар.